Ақмола облысының мемлекеттік архивінде 19-шы ғасырдан бастап бүгінге дейінгі кезеңдегі құжаттар легі сақтаулы. Онымен танысамын, оқимын деушілерге де еш шектеу жоқ. Керісінше оған қызыққан жандарға барлық жағдай жасалған. Бүгінде қазақ жеріне қоныс аударылған ұлттардың тарихын зерттеу үшін алыс жақын мемлекеттерден келетіндер көп. Олар барлық ақпаратпен толықтай қамтамасыз етіледі. Читальный зал государственного архива. Мемлекеттік мұрағаттың оқу залына жылына 200-ден астам зерттеуші келеді. Олардың саны жыл сайын артып отыр. Соңғы жылдарда бізге Польша, Греция, Германия, Израиль, Канада сынды елдерден де келіп жатыр. Біз оларды қуана қарсы аламыз. Осыдан бір ғасырға жуық уақыт бұрын қазақ жеріне зорлықпен